Саламатсыздар ма білім алушылар. Біргеміз білім жобасының аясында тағы бір сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыз ол Қазан төңкерілісі 1917 жылғы және Алаш қозғалысы деген тақырыпты қарастыратын боламыз. Енді бірінші айтылатын мәселе Ташкент қаласында мұсылмандар, кеңестік мұсылмандар жұмысшылар депутаты ұйымы құрылған болатын. Мамыр айында Даубай кенішінің жұмысшылары ереуілге шығып жатты. Келесі айтылатын нәрсе 1917 жылы жазында 8 сағаттық жұмыс уақыты енгізілді. Сонымен қатар көптеген кәсіпорындар Петропавл, Семей, Урал, Перовск, Қызылорда Перовск дегеніміз, осы жердегі кәсіпорындар 8 сағаттық жұмыс уақытына көше бастады. Сөйтіп уақытша өкімет жұмысшыларға завод, фабрика, халыққа жер береміз деген уақытша жеңіс алып келген айтулары өз нәтижесіне жетпеді. Бірақ уақытша үкіметтің бір жеткен жетістігі 1916 жылғы көтеріліске қатысқан тыл жұмысшысына алынған бұратана халықтарды отанына оралыпты. Жақсы түсі осы болды. Сөйтіп уақытша үкімет өзінің жұмысын атқара алмағаннан кейін буржуазиялық революция басталады. Сөйтіп сол кезде ең бірінші мұсылман партиялар құрыла бастайды. Ең бірінші құрылған партия Йотифики Муслим партиясы құрылады. Содан кейін Түркістан, болмаса оны басқаша Қоқан автономиясы құрыла бастайды. 22 қарашада Қоқанның ескі астанасында Ферғана. Сол жерде 4-төтенше бүкіл түркістандық съез өтеді. Ол съезді Мұстафа Шоқай ашады. Мұстафа Шоқайдың қазақ жастарына айырылуы туралы, айтылуы туралы мен Түркістан жастарына сенемін деген жазбалар әлі күнге дейін аудио жазбалар сақталған, тыңдасаңыздар болады. Сол жерде ол мынандай мәселені айтты. Мынау ақпан төңкерілісі, мынау қазан төңкерілісі орталықта болып, өз-өзін ретке келтіре алмай атқан орталық басқара алмай қатқан кезде біздің жер-жердегі жерлер өздерінің проблемаларын өздері шешу керек деген шешімге келеді. Сөйтіп сол кезде яғни төңкеріліс керек екен, яғни ұлттық төңкеріліс керек екендігін сол уақытта айтқан болатын. Сол кезде Түркістан мемлекеті құрылды деп айтсақ болады. Сол құрылған кезде мынау көптеген мысал айтатын болатын болсақ, ішкі істер министрі болып Тынышбаев сайланса, кейінірек оны Мұстафа Шоқай алмастырады. Сол кездегі мемлекет Түркістан мұхтарияты деп аталады. Болмаса Қоқан автономиясы, Түркістан автономиясы, болмаса Түркістан мұхтарияты. Бұл үшеуі де бір-біріне синоним сөздер болып есептеледі. Сөйтіп Мұстафа Шоқай, басқаша тағы бұл партияның атауы Шора Ислами деген партиямен де белгілі. Сөйтіп сол кездегі Түркістан автономиясының ислам дінін мемлекеттік дін деп жариялауды, ол да бірден бір не тудыратын, қызығушылық тудыратын жер болып есептеледі. Сөйтіп бұл жерде Түркістан жастары өз осы Түркістан автономиясының қожайына айналатындығы, яғни өз алдына автономия құратындығы туралы көптеген нәрселер айтылған болатын. 1917 жылы қараша айында Қоқанда мұсылмандар манифест қабылдайды.
Сол жерде Түркістан өлкесінің автономиясы құрылатындығы туралы айтылған болатын. Қаңтарда 1918 жылы мынау 5-ші ақпанда Қоқан күшпен алынды, кеңестер әскерінің күшімен алынды. Сөйтіп бұл қала өртке оранды. Содан кейін келесі айтылатын нәрсе, мынау желтоқсанда 1917 жылы Алаш партиясы құрылады. Алаш партиясының пленумінде тағы сөз алған Мұстафа Шоқай болды. Сөйтіп бұл партия құрылу барысында, Алаш партиясының құрылу барысында оның басты бұқаралық ақпарат қолдаушысы ол Қазақ газеті болды. Қазақ газеті өз жұмысын 1907 жылдан бастаған, 1913 жылы жандана бастайды. Оның редакторы Ахмет Байтұрсынов болды. Ол жерде Алаш партиясының бағдарламалық тезистері бүкіл жазылған болатын. Сонымен қатар Алаш орданың уақытша тұрақтау жері Семей болды. Кейіннен ол Орынборға ауыстырылды. Содан келесі айтылатын нәрсе, Алаш партиясының жетекшісі Әлихан Бөкейханов болды. Жаңа мен айтып отқан Қазақ газеті ол сол партияның партиялық газеті болды. Сонымен қатар сол кезде ағартушылық журнал шықты, Айхаб журналы. Айтпенов басқарған Айтқап журналы жұмыс атқарды. Сонымен келесі айтылатын нәрсе, Алаш қазақ халқының отарлық езгіден азат ететін етуді мақсат қойды алдына. Қазір осылай сіздерге сұрақ келіп атыр бұл мәселе бойынша. Содан келесі айтылатын нәрсе, сол кезде Алаш партиясы Қазақ мемлекетінің альтернативалық дамуын ұсынған бірден бір партия болып есептелді. 1917 жылы ақпан айында Ресейде буржуазиялық демократиялық революция өтті. Сол өтіп бітіп кеңестер заманы басталған кезде Алаш интеллигенция өкілдерін Құдалау заманы басталып, 37 жылы көптеген зиялы қауым өкілдері жазалауға ұшырап кетті. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.